Kalanın kağı ortalığındağı, yani Mangelin jäne Temirlan taş jolunun boyundağı mınau jerüstü ötkelinin kurulusu 2015 yılı bastalgan. Alayda ökünüşke orai jergilikti başlar onun jobasına özgertu engizip, bugünde bol sakalda kurulus kaynaldı. Tipte jayau jürgünçilerge keder keltirip, mundağı isi kolkanı kabatın ajetkana köpşiliktin jürüp turuna müldem ıngaysızdık jağdayı tudırıp otur. Жергілікті тұрғындардың жүріп тұруы қиындағанына биыл 3-ші жыл. Мердігер Қазнұр Констракшн жауапкершіліктегі серіктестігі жолдың екі бетін қоршап тастаған. Қиыншылыққа көмпіз қалалықтар бұған да шыдар еді. Алайда исі қолқаны қабатын әжетхананы көшенің қақ ортасына салып қойғаны көпшіліктің ызасын туғызды. Дейсін, кім отыр ана жерде? Төлетіп отырған жерде. Елге зіл жұртқа зиян ғой. Балдар бұқар ауру болады. Керек емес. Уақытында бәлінсіз істегеніміз керек емес ондай нәрсені. Мына ет ақсетін болса істесін, істемейтін болса қойсын ашсын. Керек емес халықтың елдің ондай изоляция еткенде бірдей жатады ғой. Не деген сұмдық ол? Құны 216 миллион теңгеге бағаланған өткелдің құрылысы 2015 жылы басталған. Алайда алғашқы жоба шаһар басшысының көңілінен шықпапты. Ғабидолла Абдрахымовтың өткел жастың да кәрінің де жүріп тұруына ыңғайлы болсын деген бір ауыз сөзі құрылысты 6 айға тоқтатып тастаған. Жауаптылар 2014 жылы жасаған жобаға жарты жыл бойы өзгеріс енгізумен жүріпті. Эскалатор жоқ жерде эскалатор енгізілді проекттің ішіне. Сходной түсіретін сходной лестничный марштар енімен көбейтілді. Негізі 3-те 67 қазір 4-те 60 болып жасалмақта бізде. Сол биіктігі 7 метр, самый верхний точка. Неге дегенде, бұл жерде с расчетом на эскалатор и металлоконструкцияның өзіне біз негізі усиление бір жасалып берген. Бүгінде құрылыс қайта жалғасты, бірақ оны тезірек қолданысқа тапсырайық деген мердігерлерді байқамадық. Нысанда бар болғаны 10-15 жұмысшы жүр. Осылайша жалқау мердігерге қала әкімінің бір ауыз сөзі желеу болып, жерісті өткелі шаһардағы сақалды құрылыстардың тізіміне еніп кетіпті. Нұрлан Күдерұлы, Талғат Әбдінәбиев, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.